Петропавлда аймақ басшысы Ерік Сұлтановтың төрағалығымен облыстық әкімдіктің осы жылдағы соңғы отырысы өтті. 2016 жылғы соңғы облыстық әкімдіктің отырысы ведомстволық наградаларды табыстаудан басталды. Ұзақ жылғы адал еңбегі және мемлекеттік қызметке қосқан зор үлесі үшін 5 азамат Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері жөніндегі және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің үздік мемлекеттік қызметші медалімен марапатталды. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығын мерекелеу аясында өңірде 6,5 мыңнан астам іс-шара өткен. Оған 350 мыңнан астам солтүстік қазақстандық қатысыпты. Аймақ басшысы жиында елді мекендердегі әлеуметтік жағдайды жақсартудың маңызына тоқталды. Осы тұста ауылға қажетті әлеуметтік нысандарды көптеп іске қосу керектігін аудан әкімдеріне ескертті. Указ президента выполнен на высоком организационном содержательном уровне. Елбасы тапсырмасы жақсы деңгейде орындалды. Шынымен де ел тәуелсіздігін тойлау шараларына көптеген адамдар қатысты. Аудандарда әлеуметтік маңызы бар нысандар ашылды. Қазір елді мекен тұрғындарына олар керек ақ. Сондықтан алдағы уақытта ауылдық жерлерде бос уақытты өткізетін орталықтар ашылуы тиіс. Аудан әкімдері қол қусырып отырмаңыздар. Осы бағыттағы жұмысты жалғастыру керек. Инвесторларды, кәсіпкерлерді осы іске тарту қажет. Кейін облыстық әкімдік аппаратының жетекшісі Мадияр Қожахмет сөз алды. Жыл басында өңірде барлық деңгейдегі әкімдердің қатысуымен 656 есептік кездесу өтіпті. Халықтан 2000-ға жуық өтініш келіп түскен. Солардың 1148-і сол жерде шешімін тапса, 803-і бақылауға алынды. Бақылауға алынған сауалдардың 787-сі, яғни 98% шешімін тапқан. Қазір 16 сұрақ әлі қарастырылуда. Шалақан, Ғабит Мүсірепов, Мағжан Жұмабаев, Уәлиханов, Жамбыл және Қызылжар аудандарында тұрғындардан түскен өтініш шағымдарды орындау көрсеткіші төмен. Оларда 1-2 сауалдан қалған. Бір қатарын шешу қиындық тудыруда. Осы ретте облыс әкімі Ерік Сұлтанов аудан басшыларына халықтан келіп түскен арыз шағымдарды міндетті түрде шешуді тапсырды. Көбіне солтүстік қазақстандықтарды тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, баспана, жолдар, жер және жұмыспен қамту мәселелері алаңдататын көрінеді. Бұл сауалдарды өңір тұрғындары облыс әкімінің сайтына да жазып қалдырады екен. Биыл онда 867 өтініш келіп түсіпті. Олардың барлығына дер кезінде жауап қайтарылған. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Өткен жылмен салыстырғанда 57%-ға тұрғындардың лауазымды тұлғалардың қызметіне қатысы түсетін шағымдардың қатар артқан. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жер мәселелері және баспана кезегінде тұрғындардан келіп түсетін сауалдар қатар өскен. Тағы кей әкімдіктердің интернет ресурстарындағы ақпарат жаңартылмайды екен. Ондай жағдайлар Петропавл қаласы, Қызылжар, Айыртау, Тайынша, Уәлиханов және Мағжан Жұмабаев аудандарының әкімдіктерінде жиі орын алған. Бұл бағыттағы жұмысты да бір жолға қою қажеттігі айтылды жиын барысында. Аудан және қала әкімдері интернет ресурстарды үнемі қарап, оқып тұрыңыздар. Тұрғындардан түскен әр өтінішті мен өзім жеке қараймын. Өйткені оларда бос уәде берілмеуі керек. Ал аздаған уақыттан соң, яғни 2017 жылғы қаңтардың 16-сынан бастап барлық деңгейдегі әкімдердің халық алдындағы есептік кездесулері бастау алады. Облыс әкімі Ерік Сұлтанов, Сиянь қаласы халық өкілдері бүкіл қытайлық жиналысы тұрақты комитетінің жетекшісі Чэнь Баогэньмен кездесіп, әріптестік жөніндегі маңызды құжатқа қол қойды. Осыған дейін шілде айында солтүстік қазақстандық делегация жұмыс сапармен Қытайдың Сиянь қаласына барып келген болатын. Енді аспан асты елдің өкілдері өңірімізге келіп отыр. Оларға тағы бір рет аймағымыздың әлеуетті таныстырылды. Жиында ашқан облыс әкімі Ерік Сұлтанов теріскейдің аграрлы өлке екендігін айтты. Біздер жыл сайын ел қамбасына 5 миллион тоннадан астам алтын астық құямыз. Тағы 500-600 тоннаға жуық майлы дақылдар, 90 мың тонна ет, 500 мың тонна сүт және 600 миллион дана жұмыртқа өндіреміз. Десе де әлі ауыл шаруашылығындағы еңбек өнімділігі аздау, оны арттыра түсу қажет, деді өңір жетекшісі. Қазіргі басты міндетіміз ол дәнді дақылдардың өнімділігін арттырып, ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеуді дамыта түсу. Біз органикалық, экологиялық таза өнім шығарамыз. Бүгіндері Қазақстан мен Қытай елдері арасында үлкен жұмыс атқарылуда. Ол әсіресе біздің тауарды елдеріңізге экспорттауға қатысты. Айта кетейін, солтүстік қазақстандық тауарлар сапалы әрі бәсекеге қабілетті. Кездесуде өңірде басымдық берілген өзге де салалар жайлы айтылды. Мәселен, туризм, тау-кен өнеркәсібін дамыта түсу қажет. Тағы аймағымызда жыл бойғы көкөніс шаруашылығын қолға алу керек. Өйткені бізде егілетін өнімдер ешбір химиялық қоспасыз өсіріледі, әрі бағасы да қолжетімді. Оған баяндама жасаған облыс әкімінің орынбасары Ратмир Ахметов тоқталып өтті. Овощи,
Жергілікті көкөністер өзге аймақтарға жеткізіледі. Өйткені біздер өзіміз тұтынатын мөлшерден көбірек өсіреміз. Сондықтан оларда қайта өңдеу және сақтауды қолға алу керек. Тағы өнімді Қытайға экспорттауға да болады. Жылыжайлық шаруашылықты дамытуға мол мүмкіндік бар. Өйткені біздің климаттық жағдайға байланысты кәсіпкерлеріміз көкөністерді көбінесе жазда өсіреді. Ал қалған уақытта жеміс-жидек пен көкөніс оңтүстіктен жеткізіледі. Сондықтан бұл салада инвесторларға келіп жұмыс істеуге болады. Теріскеде тағы машина жасау саласымен көлік логистикасы дамыған. Жуырда Петропавл халықаралық әуежайы жаңғырту жұмыстарынан соң жұмысын қайта бастады. Автомобиль жолдары да жөнделуде. Аймағымыз арқылы тауарды Ресейге экспорттауға мүмкіндік бар. Осыдан кейін қонақтарға өңірімізде инвесторларға жасалған жағдай жайлы тағы бір баяндалды. При реализации всех инвестиционных проектов освобождения... Экономиканың маңызды салаларында жобаны жүзеге асыратын болса, онда инвесторлар 10 жылға корпоративтік және жер салығынан босатылады. Тағы мүлік салығын 8 жыл төлемеуге болады. Құрылыс монтаждау жұмыстарымен қондырғалуға кеткен шығының 30% қайтару мүмкіндігі бар. Бұдан өзге де жеңілдіктермен мемлекеттік қолдау көрсетіледі. Жүз рет естігенше бір рет көр демекші қытайлық делегацияны бастап келген Чен Баоген мырза осыған дейін өңіріміз жайлы естігені болмаса келмеген екен. Сондықтан болар, кездесу барысында аспанасты елінің өкілі Теріскедің сұлу табиғатына, тіпті молынан жауған қарына тәнті болған. Тағы ол елімізде инвесторларға жасалған жағдайды айтып, өз таңданысын жасырмады. Мен Тайынша аудандағы Айцу компаниясы ашқан зауытта болдым. 5 айдың ішінде үлкен жұмыс атқарылыпты. Мойындау керек, Қытайда мұндай қысқа мерзімде осындай шаруа тындыру мүмкін емес. Сондықтан Қазақстанда инвесторларға жақсы жағдай жасалғандығын және облыстарыңыздың бизнесті дамытуға дайын екендігін аңғардым. Айцу компаниясын жақсы білемін. Олар сенімді ақтайды деп ойлаймын. Кәсіпорынға сіздер көрсеткен қолдаудың қайтарымы болып өңірдің дамуына, ауыл шаруашылығы мен бизнестің өркендеуіне жол ашылатынына сенім мол. Осындай кездесулер алдағы уақытта екі жақтың бірлесіп жұмыс істеуіне жол ашпақ. Сондықтан қостара бәріптестік жөніндегі меморандумға қол қойысты. Ал кездесу соңында қостара естелік сыйлықтармен алмасты. Нұр Отан партиясы Солтүстік Қазақстан облыстық филиалы төрағасы Ерік Султанов тұрғындарды қабылдады. Әкіммен кездесу кезінде қала тұрғыны Бронислав Сехов Ахременко 30 мекенжайындағы ескі моншаның мәселесін қозғады. Бір жыл жұмыс істемей тұрған монша қараусыз қалған. Өңір жетекшісі Ерік Султанов аталмыш нысанды қаланың балансына беріп, қайта қалыпқа келтіру үшін инвестор тартуға көмектесетіндігін айтты. Ал Қызылжар ауданына қарасты Асанова селосының тұрғыны Татьяна Ратушная Петропавл Иссык-Көл бағытында жүретін электр пойызы жұмысын қайта жандандырса деген өтінішін білдірді. Бұл айва қаласы мен Қарақоға селосының тұрғындары күнде сол электричка мен Петропавл қаласына қатынайды. Жауапты ведомство осы мәселені бүгінде қарастыруда. Осы күні аймақ басшысының қабылдауында қала тұрғындары да болды. Зинеш Қыдыбекова Семашка көшесінде тұрады. Кейуана үйінің жертөлесін су басатындығын айтып, әкімдіктегілерден көмек сұрады. Септик толық, не толық? Бәрі толып тұр. Балға толып, сәкіге шыққан жоқ әйтеуір. Дачаға жүгіріп қонып, балаларым дертіп, сөйттім қысылып, енді бір сұрағым сол, енді су сосын канализацияға ұқсатым бар сізге өзге. Енді мен соны қосқызып берсеңіздер. Қаланың әкімі отыр осында, Марат Иманбайұлы. Мына көктемде сіздің үйге обволок жасап береді, су жетпейді, су кірмейтіндей қылып. Надо будет глина, как положено, Марат Иманбайұлы, да? Әлгі Федеевпен бірге қарастырыңдар. Мұстариза Оспанов үйінде мүгедек баласын бағып отыр. Айтуынша баласына велотренажер мен алюминийден жасалған тасымалданатын пандус қажет. Аймақ басшысы құрылғыларды алып беру жағын ойластырамыз деді. Осы күні Нұр Отан партиясы Солтүстік Қазақстан облыстық филиалының төрағасы Ерік Султанов барлығы 6 адамды қабылдады. Петропавлда Экспоның жаңа жылдық шырақтары атты дәстүрлі президенттік жаңа жылдық шырша өтті. Оған өңіріміздің түкпір-түкпірінен 200 солтүстік қазақстандық балғын жиылды. Думан жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған тұрмысы төмен көпбалалы отбасылардың балалары мен оқу үздіктерінің басын қосты. Ертегі кейіпкерлері періштелер кішкентай солтүстік қазақстандықтарды қызықты саяхатқа шақырып, ару ханшайым Астана мен ел президентінің жаңа жылдық бейне құттықтауын тыңдады. Олардың барлығы елбасының жас ұрпаққа арнаған сөздерін ерекше ықыласпен тыңдады. Қымбатты балалар, жаңа жыл баршамыз асыға күтетін мерейлі мейрам, жақсылық жаршысы. Бұл ең алдымен балалардың мерекесі, кішкентайлардың қуанышы.
Сендер тәуелсіз елде өсіп келе жатқан нағыз бақытты ұрпақсыңдар. Мен өздерімді және еліміздегі барлық балаларды жаңа жылмен шын жүрегімнен құттықтаймын. Бүгінгі шырша тойы есте қаларлық ерекше кеш болады деп сенемін. Балаларды шаттыққа бөлетін осындай шара қазір елдің барлық өңірінде өтуде. Баршаға танылған Қазақстан болашағын бүгіннен бастап ойлайтын мемлекет. Ұлы дала елінің ұлағатты ұландары үнемі алдыңғы қатарда болу керек. Біз сендердің ақылды да алғыр, зерделі де зерек болып өскендеріңді қалаймыз. Еліміздің болашағын сеніп тапсыратын үкілі үмітіміз өздеріңсіңдер. Сол үшін біздің мемлекетіміз барлық мүмкіндікті жасап келеді. Кейін мерекелік кешке қатысқан әр балғынға елбасының сыйлықтары табыс етілді. Ол ноутбук, кітаптар мен тәтті сыйлықтар. Содан соң жеткіншектерге өз құттықтауын облыс әкімі Ерік Сұлтанов жеткізді. Биылғы мереке ел тәуелсіздігінің 25 жылдық аясында өткізіліп жатыр. Ел болашағы жастардың қолында. Сондықтан ата-аналар, мұғалімдер, сендерге ерекше үміт артады. Сендер оқуда озат, спортта шымыр, өнерде үздік болуларың керек. Президенттік шыршаның бас қаһармандары өз кезегінде өңір жетекшісіне алғыс айтып, келер жылдың нышанын сыйға тартты. Ал жас өнерпаздардың әзірлеген концерттік бағдарламасы мерекелік кештің ажарын аша түсті. Жаңа жылың келді еліме, жаңа жылың келді жеріме. Көңілді бөлейтін шаттыққа, әрейді бөлейтін бақытқа. Зал ортасында зәулім шырша қойылыпты. Кейін мейрамға келген балғындарды аязатта ақшақар мен сүйікті ертегі кейіпкерлері қарсы алып, ойын-сауық әсем шыршаның маңында жалғасты. Олар облыс әкімімен қол ұстасып, әсемде көрікті жасыл желекті айналып, шырша шамдарын жақты. Шараға әр бала көздің жауын алатын түрлі мерекелік киім киіп келген екен. Олардың арасынан келер жылдың символы қоразды, бәйтерек, экспо және мәңгілік ел костюмдерін көруге болады. Жалпы кеш балғындардың көңілінен шықты. Менің костюмім мәңгілік ел деп аталады. Оны таңдаған себебім тәуелсіздігіміздің алғанына 25 толып отыр. 25 жыл толып отыр. Мұнда қызықты жағдайлар өте көп болды. Маған осы жаңа жыл қатты ұнады. Мен осы ең сүйікті кином Троя деген киноны қарағанмын. Маған оның костюмі өте қатты ұнады. Осы костюмді өзім жасаған, бірақ та қиын жерлерде ағам мен әкем көмектескен. Осы жерде жаңа достармен танысқанмын. Және де бұрынғы достарым бар. Мен өте қуаныштымын. Өте жақсы болды. Мен жаңа жылдың қаншайымы болып костюм тіктім. Осы костюмді тігу үшін маған бір жұмадай күн кеткен. Осы костюмді тігуге маған мамам көмектескен. Жаңа жылмен құттықтаймын. Бүкіліне де жақсылық тілеймін. Олардың армандары орындалсын. Бұл күні президенттік шырша еліміздің барлық аймақтарында өткізілді. Оған 2000-ға жуық балғын қатысты. Ұлы Отан соғысының екі ардагеріне солтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы атағы берілді. Ұлы Отан соғысының ардагері Қасым Жүнісов саналы ғұмырын туған өлкесінің дамуына арнаған жандардың бірі. Ол ел басына күн туғанда 17 жасында майданға аттанып, Украина жерінде жаумен алысты. Бүгінде көнекөз қарияның кеудесі түрлі марапатқа толы. Оның ішінде 4 орден мен 22 медаль бар. Ал бүгін облыс әкімі аппаратының жетекшісі Мадияр Қожахметов аймақ басшысының атынан Қасым атаға солтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы атағын тапсырды. Көп жылғы еңбегіңіздің арқасында осындай марапатқа ие болып отырсыз. Қайырлы құтты болсын. 90-нан асқан қария кейінгі ұрпаққа дән риза. Өйткені олар ардагерді үнемі мерейтойлармен құттықтап, хал жағдайын сұрап тұрады дейді. Жолдастарымнан істеген мекемелерден маған внимайсыз, мені ескермей қалмайды. Туған жылды күніме мынандай мерекелерге құттықтап, сыйлап келіп отырады. Сондай ақ бұл күні дәл осындай атақ жерлесіміз Сергей Пресниковқа да берілді. Сергей Михайлович Терский өңірі жайлы 10-ға жуық кітап жазған. Қазір жасы 94-ке келсе де ол қалам алып, сүйікті ісімен айналысқанды ұнатады.
Исполнился год, как я лежу в постели. Төсек тартып жатқанына өзі бір жыл болды. Бірақ мен соған қарамастан бір орында тапжылмай, «Страница славной истории» атты кітабымды жаздым. Бұл еңбектің толық аяқталуына бір ғана бөлім жетпей тұр еді. Қолда бар ақпаратым мен толықтырдым. Енді міне еңбегім дайын болды. Сергей Пресняков денсаулығының сыр бере бастағанына қарамастан, келер жылы тағы бір кітапты жарыққа шығаруды жоспарлап отыр. Облыс орталығындағы сауда нүктелерінде сатылатын әлеметтік тауарлардың бағасы мереке қарсаңда тұрақты тұр. Жаңа жылда міне таяп қалды. Нәзік жандылар ендігі мерекелік дастархан жаюға қызу дайындық үстінде. Бірақ ең алдымен қажетті өнімдер сатып алу керек. Ал оның мейрам алдындағы бағасы қандай? Әлеметтік маңызды тауарлар қанша тұрады? Бұл сауалға жауап іздеу мақсатында біз азық-түлік бағасын солтүстік әлеметтік кәсіпкерлік корпорациясы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының мамандарымен тілдесіп дүкен араладық. Алдымен Қызылжар коммуналдық базар бас соқтық. Бұл жерде тауарды әлде қайда төмен бағамен сатып алуға болады. Сұйық майдың бағасы мұнда 365 теңге. Ал өзге дүкен сөрелерінде оның құны 400 теңгеден асады. Ал қарақұмықтың килограммы 250, күріштің келісі 170-тен тұр. Көкөністердің бағасы қалта көтерерлік. Орам жапырақтың келісі 70 теңге. Сәбіз 65, картоп пен пияз 60 теңгеден өткізілуде. Күн сайын дәл осы сауда нүктесінен азық-түлік алу үшін адамдар кезекке тұрады. Олардың дені зейнеткерлер. Минус Петропавлда отырам, коммуналкаға келіп постоянно аламыз. Ет, жұмыртқа, бәрін. Капуста, картоп, 6000 кетті. Баға сен жарайды, жай магазиннен арзан. Тұрғындар үшін қолжетімді бағамен саудаланып жатқан бұл тауарлар азық-түлік бағасын тұрақтандыру қорынан түскен өнімдер. Олар әдеттегі дүкен бағаларынан 10%-дан 50%-ға дейін арзанға сатылады. 2016 году биылғы жылы біз 350 миллион теңгеге 104 мың литр сұйық май, 1020 тонна қант, 100 тонна қарақұмық және 68 тонна күріш алдық. Қазір біздің өнімдер қаламыздағы ЦУМ, Көктөбе, Корона, Северный, Семейный дүкендер желісі сынды 50-ден астам сауда нүктесінде арзан бағамен сатылуда. Мәселен, қарақұмықтың келісін 250 теңгеден алуға болады, ал басқа жерлерде оны 400 теңгеден сатып жатыр. Жыл басынан өңірде тұрақтандыру қорынан 12 тонна сұйық май, 11 тонна қант, 25 тонна қарақұмық пен 19 тонна күріш саудаланған. Өңір прокурорлары 2016 жылды қорытындылады. Мына залға өңір прокурорлары биыл атқарылған жұмыстарды еске түсіріп, 5 жылын қорытындылау үшін жиылған. Ағымдағы жылы қадағалаушы орган өкілдері 500-ге жуық тексеріс жүргізіп, 4800-ден астам заң бұзушылықты анықтаған. Сондай-ақ жыл басынан олар 15400 азаматтың конституциялық құқығын қорғапты. За 11 месяцев 2016 года биыл біз 1185 прокурорлық қадағалау актісін енгіздік. 784 тұлғаны тәртіптік, 1321 азаматты әкімшілік жауапкершілікке тарттық. Сонымен қатар үстіміздегі жылы 52,6 миллион теңге көлемінде әкімшілік айыппұл өндіріліп алынды. Және біздің араласуымызбен сомасы 1,2 миллиард теңге болатын мемлекеттік материалдық мүддесі қорғалды. Ағымдағы жылы өңірде табиғатты қорғау заңнамасын бұзғандар да кездескен. Мәселен, биыл облыс аумағында бейберекет жағдайдағы 44 апатты қоқыс орны жойылды. Сонымен қатар Есіл өзенін ластау фактілері де тіркеліп, жер қойнауындағы пайдалы қазбаларды өз бетінше заңсыз өндіргендер анықталды. Үстіміздегі жылы мұндай 10 факт анықталды. Оның 4-еуі заңды тұлғаларға қатысты. Бұл азаматтардан 8 миллион теңге көлемінде айыппұл өндіріліп алынды. Олар заңсыз құм мен қиыршық тастар алған. Мұндай жағдайлар Ғабит Мүсірепов, Шалақын, Айыртау аудандары мен Петропавл маңында орын алды. Еске сала кетейік, табиғатты қорғау заңнамасын бұзғандарға 50-ден 100 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Жылы блок жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өндіріс көлемін 1-47% арттырды. Меканит лаққа малынған мата бұл электр оқшаулағыш материалдарын блок жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 16 жыл бойы шығарып келеді. Оны негізінен Ресейдің энергетикалық өндіріс ошақтары тұрақты тұтынады. Наше предприятие это блок. Біздің кәсіпорында электр оқшаулағыш материалдардың 17 түрі шығарылады. Сапасы өте жоғары. Қазіргі таңда Ресейдің бірнеше қалаларында біздің өнім кеңінен қолданылады. 5 жылы блок серіктестік үшін жемісті болды. Өндіріс көлемі 1-47% артып, 1 жылдың ішінде кәсіпорынға 1,5 миллиард теңгенің кірісі түсті. Сондай-ақ биыл қызметкерлердің жалақысы 12% жоғарылады. Қазір компанияда 87 адам еңбек етеді. Олардың орташа айлығы 112 мың теңгенің маңайында.
Бұған қоса кәсіпорын соңғы 9 жылда тұрмыста және өндіріске қажетті гидроқшаулағыш резолин материалының 16 түрін шығарып жүр. Оғанда соңғы жылдары сұраныс жоғарылап, мұндағылар бұл жазда соған арнап қосымша цех ашыпты. Жаңа желінің іске қосылуы тағы 7 жұмыс орнын ашуға мүмкіндік берді. Мұндағы қондырғылардың барлығы мамандар өз күштермен құрастырған. Жаңа цехті жабдықтау үшін компания 20 миллион теңге жұмсапты. Спрос на наш материал резолин. Өзімізде шығарылатын резолиннің 90% өзге өңірлерге жөнелтеміз, қалғаны Ресейге экспортталады. Резолин сумен ультракүлгін сәулесін өткізбейтін қасиетке ие, оны көбінесе үйдің төбесі мен іргетасының арасына салады. Тіпті ол материалды едендегі кафельдің астына да төсеуге болады. Бүгінде мемлекет отандық тауар өндірушілерге үлкен қолдау көрсетуде. Біз Самұрық-Қазына қорынан жыл сайын 100 миллион теңге несие алып, берешекті жылдық 6% мөлшерлемесімен қайтарамыз. Бұл үлкен жеңіл. Блок серіктестігі жылына 1 миллион шаршы метр материал шығарады. Осылайша олар ел нарығының 30% электр және гидроқшаулағыш бұйымдармен қамтамасыз етіп отыр. Нұр Отан партиясы Петропавл қалалық филиалының өкілдері еңбек ардагерлерін жаңа жыл мерекесімен құттықтады. Олар қариялардың үйіне азық-түлік толы сөмке апарып, ізгі ниеттерін білдірді. Жалпы бұл күні нұр отандықтар 15 адамның қал жағдайын білді. Желтоқсанның 27-сі күні КСРО әскерінің Ауған территориясына енгізілгеніне 37 жыл толды. Осыған орай теріскейліктер Қырғиға бақ соғысты, шейіт болған солтүстік қазақстандықтарды еске алып, рухтарына тағзым етті. Жалпы 1979-1989 жылдар аралығындағы қарулы қақтығысқа 22 мыңнан астам қазақстандық қатысты. Оның 1500-ға жуығы солтүстік қазақстандықтар, оның 46-сы елге қайтып оралмады. Өңірде пиротехника атты арнайы операция басталды. Шара аясында тәртіп сақшылары күн сайын пиротехникалар сатылатын нүктелерде рейд шараларын өткізіп, сертификаты жоқ от шашуларды анықтауда. Полицейлер Алтын Арман базарында заңсыз саудаланып жатқан 100-ге жуық петарданы тәркілеген. Жалпы бұл шара қаңтардың 5-іне дейін жалғасады. Теріскейлік зілтемірші Айдар Қазов Азия Кубогы жарысында жеңімпаз атанды. Катар астанасы Дохада желтоқсан айының 13-17 күндері аралығында өткен байрақты бәсекеде жерлесіміз қос сайыс нәтижесі бойынша 317 келіні бойынан асыра көтерді. Осылайша сарықұрлықтың үздігі атанып алтыннан алқа тағынды. Бұл сынға әлемнің 10-ға жуық елінің спортшылары қатысқан. Теріскейлік зілтеміршінің басты қарсыласы ирандықтар болыпты. Енді Айдар Қазов келер жылдың сәуір айында өтетін әлем біріншілігіне дайындық үстінде.